Армысыздар, қадірменді қонақтар, ұлағатты ұстаздар және колледж түлектері. Елдің болашағын көркейтіп, рухын биікке көтерген, тағылымы терең Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің 85 жылдық мерейтойына арналған концертімізді ашық деп жариялаймыз. Добрый день, уважаемые гости! У нас сегодня юбилей, день радостных переживаний. Пусть будет на душе теплей от добрых слов и пожеланий. 2020 жылдың қараша айы біз үшін жарқында жайдарлы, себебі Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің мерейтойы. Олай болса, колледждің белсенді студенттерінің орындауындағы флешмоб биін қабыл алыңыздар. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I feel that I love you. You're my heart, you're my soul. Où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compter mes doigts. Hey. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, où t'es, où papa, où t'es? When in fire, here I am all the time. Girl, you know me, I must admit, I'm the real brother. You look good, can't you see, brother Louis, Louis, Louis? I'm in love, set to breathe. Oh, she's only looking to me. Only love breaks our heart, brother Louis, Louis, Louis. Only love's paradise. Oh, she's only looking to me. Brother Louis, Louis, Louis. Oh, she's only looking to me. Oh, let it love me. She's I'm begging you. Put your loving hand out, baby. По переулкам бродит лето, солнце рвется прямо с крыши. Потоки солнечного света, у киоска ты стоишь. Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты. С тобою связан навеки я. Ты жизнь и счастье, любовь моя. Спенегер, колонкада шатуновтың әні жалбыраған шаш сол кездің сәні ауызда қып-қызыл виноның дәмі оп-оп-оп, черно-белый фотка фоткада мотоцикл топқа топ бала қызбенен технично өтіп барам топ бала көріп қалды оппаны деніңді болса бұл дискотека ес-90 магнитофоны барына қоса ойнайсың әнді Политех, жайна, жайна тағы Политех, бағыңды жайнатады Политех, сөзімнің бұл шындығы Политех, политех Талдықорған жоғары политехникалық колледжі өз тарихын сонау 1935 жылдан бастаған. Алғашында ауыл шаруашылық механикаландыру мектебі болып ашылған колледж қазіргі таңда Талдықорған жоғары политехникалық колледж деп аталады. Туған еліміздің жас ұрпағына алғаш әріпті танытудан бастап, ағартушылық қызмет биігіне дейін көтерілген сан алуан азаматтар есімі осы оқу орнымен тікелей байланысты. 85 лет – целая эпоха. Такая короткая для истории, такая длинная для человеческой судьбы. Сегодня коллектив Высшего политехнического колледжа достойно готов встретить свой 85-летний юбилей. Для вас музыкальное поздравление Бейсимбай Нурсултан с песней «Менің Қазақстаным».
Неге асармен еңбеккерлердің мереке Көзге күлді жері бай жылды елеке Осы елде туып өсуіңіз ай етең Қазақстанның жайлы мекені Сен өзің білмей қайда мекені Шалқар мейірі, дархан пейілі Сезімің шексіз байлы мекені Қазақстанның жанашыр елі Көзімнің мөлдір қарашық елі Жаңбыры жауған ауасы келім Ата мекенім дәрісім менің Шегі су жауған сарықа салқар Асан кеп көсе жер үйіртебей мүмкінде Оралтай нуы ақжайық суы аңсатса асығып жетем үкіге ұшып үлпілдей Қазақстанның жайлы мекені сен өзің білмей қайғы мекені Шалқар мейірі, дархан пейілі Сезімің шексіз байлы мекені Қазақстанның жанашыр елі Көзімнің мөлдір қарашық елі Жаңбыры жауған ауасы керім Ата мекенім дәрісім келім Береке бірді тәңірдің тарту есін Жоғалтпай соны ере берді көктің көшімен Ер бабаларда еңшіге қалған мен далам Тек тұрпақ туып тербеткен тұғым есеге Қазақстанның жайлы мекені Сен төсін білмей қайғы мекені Шалқар мейірі, дархан пейілі Сезімің шексіз байлы мекені Қазақстанның жанашыр елі Көзімнің мөлдір қарашық елі Жаңбыры жауған ауасы керім Ата мекенім дәрісім менің Республиканың білім беру жүйесінде өзіндік орны бар тамырын тереңнен алған 85 жылдық тарихы бар колледждің мерейтойына арналған құттықтау сөздерге кезек берсек. Good morning, everybody. Salamat sizbe, ladies and gentlemen. And we say salamu alaikum as well. So I would like to congratulate you on the 85th anniversary of your opening of the College of Polytechnic. I used to work in Jetsu on Saturday, running courses of English, and your college used to be facing us not very far. I heard that you are opening an English courses, which was very interesting, and hopefully maybe I can help a little bit, although I'm in England, but I can still chat with you from time to time and keep you supported. Now, who I am? My name is Radwan Laban. I'm a math teacher. I teach math, or I taught math at Nish Nazarbayev Intellectual School in Tel Kurgan from the year 2012 to the year 2016. I loved Tel Kurgan. I loved the people. I loved the student in Tel Kurgan. I think the people in Tel Kurgan and the student are
second to none. They are the first people, the best people I ever seen in my life. Very hospitable, very kind, very respectful, and they appreciate the teachers. Now, the university is going to be opening, or the college is going to be opening for courses. I don't know exactly when it's going to start, but English is one of the most important language in the world at the moment. If you want to communicate about business, about study, about anything, you need to know English. This is why it's vital and important. The language is important. I know that all of you can speak Russian, and most of you can, of course, you speak Kazakh, and some of you speak Korean and different languages. But English is the most important language you need to know. It is vital for the study, for engineering, for medicine, for everything you think about it. And hopefully some of you will come to England and will continue your study in England as well, because I understand the college support you here very much. And in the future, the course is going to be, I think, on the internet till the corona finish. I hope all of you are safe, and I hope you keep safety distance from each other, and you keep using masks as well, washing your hand and protecting yourself. The corona in England getting a bit high, but some people are ignoring the rules of protection, and they are paying badly for it. And you in Taldykorgan, I would like you to be safe and be aware of your environment, and be aware for your parents and mother and sisters and brother and siblings. Now, it is the best day for you at the moment for the anniversary of the college. I hope you have a lovely celebration, fascinating celebration, and I hope everybody will be happy today and enjoy themselves. And I wish I was with you. Maybe I could have eaten some kaza or jakoya or sernier or whatever, some samsa. Okay then. I think it's time to say bye-bye and let you enjoy yourself, and I hope that the college will be very successful and the course will be very successful, and hopefully I will contribute in it myself. I am in England at the moment. I will be staying in England for a while. I will not be teaching abroad because I'm a bit old, but I'll stay with my family in England at the moment. So all the best, and congratulations again, and enjoy your day and have a nice day. Bye-bye.
Dostlarıma hürmet. Politechnical College Direktörü Erikat Bigalyeviç. 컬리지 우스타스다르 자네 블룸 알루스 스튜던트데르. 저는 브랜드 아시아 카자흐스탄 디렉터 오정택입니다. 먼저 알마타주에서 명망이 높은 폴리테크닉 컬리지의 85주년을 진심으로 축하드립니다. 85주년은 매우 긴 시간이며 자랑스러운 카자흐스탄의 역사입니다. 우리 브랜드 아시아는 2017년부터 2019년까지 3년 동안 발티코르간 지역에서 여러분의 도움을 받아 집수리 봉사를 잘 수행했습니다. 그때 학장님과 선생님들 그리고 학생 여러분이 진심을 다해 함께 협력해 주신 것에 대해 지금도 마음 깊이 감사를 드리고 있습니다. 올해는 코로나19로 인하여 한국에서 봉사팀도 못 왔고 모두가 어려운 시간을 보내고 있습니다. 85주년 기념식에 저도 직접 가서 축하해 주지 못해 많이 아쉽습니다. 학장님과 모든 분들 정말 많이 그립고 보고 싶습니다. 빨리 이 코로나19가 끝이 나서 2021년도에는 다시 한번 반갑게 만날 수 있게 되기를 기대합니다. 다시 한번 설립 85주년을 축하드리고 앞으로도 계속해서 발전하는 폴리텍 컬리지가 되기를 진심으로 바랍니다. 감사합니다. Ассалаумағалейкум құрметті ағайын. Бүгінгі Талдықорған қаласының төрінде орналасқан жоғарғы политехникалық колледжіне 85 жыл мерейтойыменен шын жүрегіммен құттықтаймын. Бұл мерейтой тек қана оқушылар мен ұжым мерейтойы емес, бұл аймақ жұртшылығының ортақ мерекесі деп түсінемін. Бұл білім ордасы Қазақстан колледждерінің ішінде көш бастап келе жатқан білім ордасы. Заманға сай, бәсекеге қабілетті мамандар даярлау үстінде. Олай болса, барлық ұжымға тек қана сәттілік тілеймін, мереке құтты болсын. Олай болса, бүгінгі мерекеге менен де бір арнау болсын. Жетісудың әдемі әндерінің бірі Бұлбұлым әнін қабылдаңыздар. Дүние қарап тұрсам шолақ екен, адамдар бір-біріне қонақ екен. Бұлбұлым мың күніме татиды осы отырған бір күнім. Құлпырған жауқазындай қайран жастық, қар жаумай қазан нұрмай солады екен. Бұлбұлым мың күніме татиды осы отырған бір күнім. Жалған екен көргенім, арман екен көрмегенім. Жігіттің серілігі елде қалар, аққудың арман әні көлде қалар. Бұлбұлым мың күніме татиды осы отырған бір күнім. Жігіттер
сыйласыбын, қадірлі алтын басың жерде қалар бұлбұлым. Мың күніме татиды осы отырған бір күнім. Жалған екен көргенім, арман екен көрмегенім. Әнің жақсы, ән салшы, бақшадағы бұлбұлым. Тағы да мереке құтты болсын. Шын ниетпен ОНЛАЙН yazып. В нашем колледже работали много умных, грамотных и талантливых преподавателей, для которых главное в их работе необыкновенное трудолюбие, доброжелательность и чуткость. Колледжде кәсіптік техникалық білім беру жүйесінің үздіктері өзінің мамандары жұмыс атқарған. Олай болса, құттықтау сөз кезегін ардагер ұстаздарға берсек. Уважаемые коллеги, соратники, ветераны, выпускники, студенты, поздравляю вас с 80-летним юбилеем Талдыкурганского высшего политехнического колледжа. Желаю крепкого здоровья, творческих успехов, выпускникам быть всегда востребованными специалистами и найти свое место в жизни. Благодарю за внимание. Жалпы баршаларыңызды бүгінгі тойланғалы отырған жоғары политехникалық колледжінің 85 жылдығы құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Шәкірттеріміз ылғида алдыңғы қатардан көрінсін. Барлық жақсылықты тілеймін. Сонымен қатар мынау алда келе жатқан желтоқсан оқиғасы бар. Сол мерекеміз құтты болсын. Бүкіл коллективке тек қана жоғарғы көрсеткіштерге жетуге тілектестігімді білдіремін. Политехникалық колледждің еліміздің іргетасын қалауға қосқан үлесі өте зор. Осыған орай кезінде бірге қызметтес болған әріптестерімді және қазірде еңбек етіп жатқан ұжым мүшелерін 85 жылдық мерейтоймен құттықтаймын. Дендеріне саулық, істеріне сәттілік тілеймін. Бай болғың келсе, кәсібіңді аш деп Абай атамыз айтқандай, елін, жерін сүйетін, еліне, жеріне пайдасын тигізетін, бай, қуатты, білімді жастарымыз көп болсын деп тілеймін. Сіздердің барлықтарыңызға жаңағы үлкен адамдық қасиет, үлкен кейінгі ұрпаққа, біздің ұрпағымызды тәрбиелегенде, ұрпағымыздың өсіп жетілуіне үлкен қамқорлық жасап жатқан бүкіл политехникалық колледждің ұстаздарына тек қана жақсылық, мынау індет айланып өтсін деген тілекпен тілеймін айналайын. Мұқағали Мақатай босқа айтпаған, бықсып жанған қоламт емес, артымызда шоқ қасын болашақтың ошағында бізді сатқан от жансын деп. Сол айтқандай, сол кісі ұлы адамдар ғой олар. Сол адамдар айтқандай үлкен саладағы, осы педагогика саласындағы еңбек етіп жүрген азаматтардың барлығына жақсылық тілеймін. Сол кездегі жаңағы үлкен азаматтар, осындай білгір азаматтармен бірге істегенімен мен өзімді бақытты санаймын. Енді жақсылыққа жалғаса берсін. Деніміз сау, басымыз аман, келер ұрпаққа жанұяларыңда да жақсылық тілеймін айналайын. Сіздердің адамдық қасиеттерің, азаматтық арлықтарың, адамдық арыстықтарың менің әр уақытта көңілімнен еш уақытта қалмайды. Бейнелерің менің зердемде. Сондықтан сіздердің бүгін сіздермен бірге сұхбат жасап отырғанда осы тілегімді қабыл алса екен деймін. Нашему родному колледжу я хочу пожелать, чтобы наш родной колледж всегда высоко держать девиз «Политех лучше всех». Всем преподавателям, мастерам производства, обучения студентам удачи, счастья и здоровья. Ал енді құрметті студенттер, оқытушылар, өндірістік оқыту шеберлері,
Бүгінгі колледжді басқарып отырған Ерхат Биғалиұлы, сіздерді осындай үлкен мерейтоймен құттықтаймын. Көптеген табыстарға жете беріңіздер. Жақсы жаңалықтарға қол жеткізіп, оқу орнының гүлденуіне тілектеспін. Енді біздің колледж ардагерлерін жеке құттықтағым келеді. Себебі сіздердің ұлағатты істеріңіз, нәтижелі еңбектеріңіз ескерусіз ұмытылып қалмайды деп сенемін. Және де мыңдаған колледж түлектерін де жеке құттықтағым келеді. Барлықтарыңызға зор денсаулық тілеймін. Отбасыларыңызға амандық, жақсы жаңалықтар көп болсын. Елбасы жолдауларында халықтың денсаулығын арттырудың маңызды көзі салауатты өмір салтын қалыптастыру, бұқаралық спортты дамытуға ерекше көңіл бөлуде. Осыған орай колледж салауатты өмір салтын сақтап, денсаулықты шыңдап, балаларды шынығуға үйретіп, болашақта заман талабына сай мамандарды даярлауда. Колледжімізде жетістіктерге қол жеткізген спортшылардың құттықтауларын қабыл алыңыздар. Құрметті қала тұрғындары мен қала қонақтары, мен Сүйінов Мерей Ембергенұлы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, әлем чемпионы, Азияның 2 дүркін чемпионы, Талдықорған жоғарғы политехникалық колледжінің ұжымын 85 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Жұмыста табыс, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Біздің Талдықорған жоғарғы политехникалық колледжі әрқашанда білікті мамандарды және де мықты спортсмендерді өсіп, өніп жеткізеді. Сондықтан барлық ұжымды шын жүректен құттықтай отырып, зор денсаулық, ашық аспан тілеймін. Әрқашанда биікте көріне беріңіздер. Құрметті Талдықорған жоғары политехникалық колледждің ардагер ұстаздары, оқытушылары және білімгерлері, мен сіздерді колледжіміздің 85 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Осы жылдар аралығында колледжіміздің тарихына үңілсек, талай атақты зиялы түлектерді тәрбиелеп, бетке ұстар, құрметке лайық мекемелердің бір екендігін байқай отырып, осы колледжде оқитынымды мақтан етемін. Колледжіміздің әрі қарай болашақта жарқын, жоғары деңгейде болатындығына кәміл сенемін. Колледжіміздің ұжымына сәттілік тілеймін. Политех алға. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі табыстарды сараласақ, колледжіміз жыл сайын дамып өркендеу үстінде. Еліміздің ертеңгі кемел болашағы үшін жас ұрпақты тәрбиелеп отырған білім ордамыздың 85 жылдық мерейтойы құтты болсын. Дорогие преподаватели, уважаемые гости, с праздником вас! Пусть никогда не покидает вас желание творить и побуждать творчество. Здоровья всем вам, счастья на долгие годы!